Мына затты спирулина да. Менікі толып қалған. Өткенде осы былтыр январьдан бері қарай сол грыжа деген бұл әйел адамдарда бола береді ғой. Болады, Грыжа деген бәрінде бұрын бар. шопыр затта болады екен. Мына осы жағынан жамбасымнан осы жерімнен мына неге түскен МРТ да мына астыңғы екі омыртқадан ет қысылып қалды деді ғой. Жаңағы Қойшыбайға барып емделдім 7 күн. Ол енді емделіп келгеннен кейін де ауыра берді да, ол жаңағы бір дәрісін берді, тағы бір қымбат. Онда да ауырып жүрді ішіп жүргенімде де, енді іштім сонда да дәріні. Мына садикке баланы алып барсам, жүре алмаймын. Екі жолда былай тоңқайып тұрамын, жұрттан ұяламын. Мына нәскімді көтеремін, бүйтіп зат етіп тоңқайып тұрамын да, қайтадан тұрсам, кішкене жүріп кетемін. Қайтадан тағы сөйтіп барып келіп жүрмін. Мынаны екеуін іштім, мына А, Б дегеннен да, А, Б дегеннен екі екіден іштім. Қызым алып берді енді. Иә, қызыма да айтып жатырмын ғой енді, бір сен алып қалдың деп. Былтыр ғана жұрттар карантин болған уақытта да мен дым болған жоқпын. Міне, Алла пісім, енді Алладан шығардым, ештеңе айтпай отырмын да. Сосын анадан да 100 штугін алып берді, басқа жоқ екен, апа, қалғаны 100 екен деп. Иә. Осы Спирулина. Ақтаудан беріп жіберді, сізден беріп жіберді. Спирулина. Иә, беріп жіберіпті Ақтаудан еще беріп жіберді. Спирулинаны қолына бересіз. Иә, соны. Осыдан да 100 штугін іштім. Кәдімгідей осыдан болса да, ана енді дәрілер болса да бар ғой. Кәдімгі, иә, осы мынаның асында, б-сында екеуін де іштім таңертең, мынамен қосып іштім да екеуін. Енді мынаны тауыстым екі коробкадан, ол жоқ деді, артынан сұрағанда тек мынау бар екен деп осынадан берді. Енді осыны ішіп жүрмін. Енді кәдімгідей жақсы аяғым деген да. Сосын менде бір құдашам бар еді, ол да сөйтіп грыжадан не қылып ауырдым деп сөйтіп жүрді. Дүкенге де бара алмайтын едім да, кәдімгідей жаңағындай қылып тоңқайып тұрамын, бүйтемін. Соны енді біреулер Қойшыбайға жатып барған жоқпын, мынаны сол енді. Иә. Ана Бірінші ана, екінші седалищный осыдан кәдімгідей деген ғой. Иә, кәдімгідей сол көмегі тиген шығар деп ойлаймын Көмегі өзім тиген, да. көмегі тимесе болмайды. Басқа енді мен басқа Иә, ештеңе дым демалған жоқсыз ғой. Иә, емшіге барып Негізі, зат не қылған иә, жоқпын мына енді. Витамин А деген вообще күшті. Бұл Иә, ол күшті екен, бүкіл иә, ол жоқ ауруға, деді, иә, иә, бүкіл ол күшті ауруға екен. пайдалы.